Халық үніне құлақ асатын мемлекет ұстанымының бір құралы сайлау. Қазіргі уақытқа дейін Павлодар облысында 109 елді мекеннің әкімі тікелей сайланыпты. Келесі айда да бір қатар ауылдың әкімі сайланады. Павлодар облысында 126 ауылдық округ пен ауылдық кент бар. Ауыл әкімдерін сайлау үрдісі басталған 2021 жылдан бері оның 109-ында, яғни 86%-ында сайлау өтіпті. Мәселен, жыл басталғалы Павлодар және Екібастұз қаласының ауылдық аймағында, сонымен қатар тағы 7 аудандағы ауылдарда жиыны 14 әкім демократиялық тәсілмен ауысқан. Павлодар облысы осы екпінмен 2025 жылдың соңына дейін барлық ауылдық округтердің әкімін сайламақ. Ағымдағы жылдың 2-ші маусымында Аққулы ауданының 3 ауылдық округінде ол Аққулы, Малыбай және Ямышев ауылдық округтері және Павлодар ауданының Ефремовка ауылдық округінде сайлау өтеді. 16-ші маусымда Ақсу қаласының Қанаш-Қамзин ауылдық округі, Ертіс ауданының Ағашорын ауылдық округі және Успен ауданының Қозыкеткен ауылдық округі әкімдері сайланатын болады. Бұдан бөлек жыл соңына дейін тағы 4 әкімнің өкілеттік мерзімі аяқталуына байланысты ауылдарда сайлау өтеді. Жанасыл Серікбол, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.